Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының аймақтағы филиалы бүгін ашық есік күнін өткізді. Жыл бойында атқарған тірліктерін түйіндеді. Өңірдегі педагогтардың біліктілігін арттыруға септігін тигізіп жүрген мекеменің бүгінде жеткен жетістігі аз емес. Оған дәлел орталыққа келіп, білім берудің жаңа жүйесінен хабардар болып жүрген ұстаздар санының күн санап артуы. Елбасының жолдауына сәйкес педагог мәртебесін көтеру, олардың жалақысын жоғарылату бүгінгінің басты қарары. Ал оқытушылар қауымы жоғары жалақыға ие болу үшін ең бірінші түрлі біліктілік курстарынан өтіп, білімін шыңдауы тиіс. Облыстың педагогтарына дәл осы мүмкіндікті беретін Өрлеу орталығы 2012 жылы құрылып, ұстаз мәртебесін арттыруға барынша қызмет етіп келеді. Биылғы жылы білім беру мазмұны жаңартылған бағдарламалар бойынша жүргізіліп жатқан курстардың негізгі ерекшелігімен және осы курстардың білім беру саласындағы қызметкерлерге ұсынатын негізгі қызметінің айқындығы туралы түсіндіріледі. Сонымен қатар осы іс-шара аясында екі күндік семинар өткізіледі. Бұл семинарларға облысымыздың білім беру саласындағы жұмыс жасап жатқан қызметкерлер, мектеп басшылары, үздік педагогтары қатысып жатыр. Орталық құрылған күннен бастап бүгінге дейін өңірдегі 27 мың ұстаз біліктілігін осында арттырған. Оның ішінде 10 мыңнан аса педагог жаңартылған білім мазмұны бойынша болса, 36-сы үш тілді курстан өткен. Ал робототехника бойынша дәріс алғандар саны 200-ге жоқ. Сонымен қатар 2013-2018 жылдар аралығында 2485 оқытушы Кембридж бағдарламасы бойынша білімін жетілдірген. Солардың қатарында үш тілде білімін жетілдірген Нұрлыбек Ерболұлы да бар. Дәл осы орталықта өткен жылы дәріс алып, республикалық педагогикалық идеялар жарысына қатысып, 300 ұстаздың ішінен суырылып алға шығып, үздік 40 педагог сапына енген. Көптеген әдіс-тәсілдер осы жақта үйреніп, қазіргі таңда өзімнің практикамда қолдану арқылы білім сапасын көтеруге орасан үлес қосып жатырмын деп айта аламын. Және де ол біздің осы өрлеу біліктілікті арттыру орталығына алғысым шексіз. Біліктілігін арттыру курстары ең әуелі саналы ұрпақ тәрбиелеп, білімді өрендер санын арттыруға мүмкіндік береді. Өз кезегінде оқытушы үшін де арнайы курстардың пайдасы зор. Орталықта әртүрлі бағыт бойынша дәрістер алып, болашақта шәкірт тәрбиелеуге тың тәсілдер қолдануға болады. Бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеуде ұстаздың маңызы зор. Сондықтан өңір педагогтары білім жүйесіндегі жаңалықтардан әркез хабардар болуы тиіс. Перизат Қуатқызы, Азат Байтемір, 77 News.